Еламан Әдемі Руслан қызымын. Жасым 7-де. Бірінші мектеп гимназияның екінші ә сыныбында оқимын. Жетекшім Тағаева Торғын Дүйсенбай қызы. Мені бірнеше жобаларға қатыстырды. Облыстық, республикалық, халықаралық конкурстарда жүлдегер атанып, аудандық кештер мен кездесулерге қонақ ретінде шақырылдым. Ұлы ақын Абай Құнанбаевтың 175 жылдығына орай «Ғылым таппай мақтанба» атты 77 жолдан тұратын өлеңін жатқа оқып, конкурста гран-при алғаным әлі есімде. Сол байқаудағы жүлдегерлердің сыйлық қоры емге зәру балалардың қорына аударылды. Сайысқа қатысумен қатар қайырымды іс атқарып жүргенімді өзіме зор қуаныш көремін. Математика, өзін өзі тану пәні бойынша да олимпиада, жоба конкурстарынан орын алдым. Ақтөбе облыстық мәдениет басқармасының гран-приін иелендім. Есімім озаттар кітабына енді, төс белгімен марапатталдым. Сабақты жақсы оқимын, достарым көп. Бос уақытымда оқушылар сарайындағы гимнастика үйірмесіне барамын. Мен қашан да гимназия шәкірті деген атқа лайық боламын.